Хабарын жалғастырамыз. Бүгінде әлем Қазақстанды шикізатқа бай мемлекет қана емес, технологиялық қуатты ел ретінде таниды. Еліміздегі капитал нарығын арттыруға Каспи Кизет компаниясы өлшеусіз үлес қосты. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев жетекші америкалық және халықаралық инвестициялық компания өкілдерімен кездесуінде айтылған еді. Дәл қазір Каспи Кизет бірегей бизнес модель ретінде көптеген елдерде үлгі. Қазақстанда құрылған компания IPO-ға шыққалы бері еліміздегі капитал нарығында өзгеріс бар. Шетелдік инвесторларды тартуға серпін берді. Жалпы Қазақстанда инвестициялық ахуалды жақсартуға, бағалы қағаздар нарығын дамытуға ерекше көңіл бөлінеді. Қаржы технологиясы бойынша аймақтағы көшбасшы Каспи Кизеттің IPO-сы капитал нарығының динамикасын арттырып, ілгерілеуіне үлес қосты. Сонымен қатар елімізде инвестициялық ахуалды жақсартуға ерекше көңіл бөлініп келеді. Осы саладағы жүйелі әрі жан-жақты жұмыстардың арқасында біз Орталық Азиядағы ең ірі әрі посткеңістік кеңістікте жылдам дамушы экономикаға айналдық. Инвесторларда Қазақстанның инвестициялық тартымдылығын жаңа деңгейге көтер алған Каспи Кизеттің маңыздылығын атап өтті. Елге капиталды одан әрі табысты тарту бойынша өз ұсыныстары мен идеяларын айтты. Біз жеке нарықтарға ғана емес, сонымен қатар жетекші корпорациялар мен салаларға шоғырланғанбыз. Біз Каспи Кизетке инвестиция салғанымызға өте қуаныштымыз. Мен сіздің мемлекетті, мұнда бар нарықтарды одан әрі зерттеуді жалғастырам. Болашақта керемет серіктестік болады деп үміттенем. Президентпен кездесу соңында шетелдік инвесторлардың кейбірі әлеуметтік желіде пікір жазды. Мәселен, ірі ағылшындық инвестициялық компания директоры Адам Монтанара Каспи қосымшасы елімізге ерекше құндылық әкеліп, экономиканы цифрландыруға көмектескенін атап өтті. Берік Көшербай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.